Өте ген ба, поток болатыр. Толасы жауған жауын мен еріген қар салдарынан Шымкент көшелерін су басты. Мегаполисте түні бойы судан арылту жұмыстары жүргізілген. Алайда кейбір жеке тұрғын үйлердің ауласын су басып қалған. Бұл қаланың оңтүстік шағын ауданындағы жеке сектор. Мұнда кәріз жүйесі жарылып, салдарынан бірнеше үйдің ауласын ағынды су басқан. Мегаполистің коммуналдық қызметкерлері бұл шағын аудандағы кәріз жүйесі 50 жыл бұрын салынған, ал жерлер су ресурстары маркетинг компаниясына тиесілі екенін айтады. Бұл жолы апат салдары жойылды, жағдай қайталанбауы керек, дейді шенеуніктер. Кеше болғанда, кеше таман жаңбырдың салдарынан су тасқыны болды. Оңтүстік шағын ауданында Мұстафа Өзтүрік көшесінде, ол жерде Тайманұлының бойындағы су ресурстар маркетинг балансындағы мыңдық коллектор зақымданып, ахуал болды. Әрине, біздің басшыларымыз барды, өзімізде болдық. Ол жерде ахуалды 30 қызметкер жұмыс жасады. 20 дана техникалық автокөліктер жүрді. Ол жерде 6 үйді су басқанын көрдік. Суды тазаладық, синтезаторлар келіп суды тазалады. Қазір таңда жұмыстар уже ахуалдың бәрін кетірдік, қалпына келтірілді. Әрине, қазір бір соңғы жұмыстар қалды, соларды жасап жатыр. Қазір таңда 20 адам, 10 дана техника жүр сол жерде. Мынау не? Мынау тротуардың жалғыз жері салынбай қалып кетті ғой мына жер. Не үшін? Мына мына жерде батпақ болды, су болды, сол кейбір әйтеуір бір қалдырып кетті, келесі жыл жалғастырамыз деп. Ал бұл кішкентай көшенің проблемалары бірнеше жыл бойы шешілмей келеді, дейді тұрғындар. Жол бұзылған, жауын шашын кезінде жиналған судың салдарынан жүру қиындайды. Көшеде қашыртқы жоқ деген үйелері суару жүйесін жөндеу туралы әңгімелердің бірнеше жылдан бері айтылып келе жатқанын айтады. Мына көшенің бір толға су, ана басына мына басына шейін үйлердің ішіне кіріп жатыр. Одан бір не жоқ. Мына ямыларды қараңыздар. Көрбасын мына адам. Мәше вообще жүре алмайды мына көшенің барлығында. Алық та жоқ, канализация да жоқ. Мына светті құрғаны жарты жыл болды, свет жанбайды көшеде. Абай ауданының әкімдігі су сору жұмыстарының жүргізілгенін айтты. Ал тұрғындар көтерген мәселелердің кезең-кезегімен өз шешімін табатындығын жеткізді. Абай ауданына қарасты Ахмет шағын ауданында Інжу-Маржан көшесінде осы мынау 450 метр шақыр 450 метр жаңағыдай ұзындықта су жиналатын аймақ бар. Яғни ол жер жаңағыдай шешу мәселесі бойынша биылғы сметалық құжаттамалар әзірленді. Биыл осы мынау конкурстық рәсімдер өткеннен кейін сол 450 метр жерге мынау ирригациялық арықшалар, яғни ирригациялық лотоктар орнатылып, осы мынау су жинау мәселесі яғни толығымен шешілетін болады. Сонымен қатар мынау жаңағыдай жол мәселесіне сәйкес мынау арықша жаңағыдай ямалық жұмыстар биылдыққа жүргізілетін болады. Ал бұл Нұрсат шағын ауданы. Төтенше жағдай қызметкерлері су тасқынына қарсы іс-шара өткізді. Оқу-жаттығуға әскерилер, полиция мен құтқарушылар қатысты. Тұрғындар мұндай жағдай жаңбыр жауған сайын қайталанатынын айтады. Алдағы күндер синоптиктер күн райы күрт жылынуы мүмкін екенін, ауа температурасы 17 градусқа дейін көтерілетінін айтады. Сондықтан барлық қызметтер жоғары дайындықта және қауіпті аймақтар үнемі бақылауда болады, дейді мамандар. Лаура Бабас, Сергей Константинов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.